Жылдам хабарнама, шұғыл дерек. Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Егер осы жаңалыққа сізді қызықтырып жатқан болса, онда арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып, видеоролигімізді соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Төреғали Төрәлі өлімі туралы хабар тарады. Әлеуметтік желіде отандық эстрада жұлдызы Төреғали Төрәлі қайтыс болғаны туралы хабар тараған. Бұл хабарды таратқандарға Төреғали Төрәлі өз жауабымен үн қатты деп хабарлайды Нұр.Кезек. Көп парақшалардың ұлы дала баласы Төреғали Төрәлі жол апатынан қайтыс болғанын мәлімделген. Халыққа тентектігіменен танылған әнші бұған жауапты әнмен жеткізді. Бір Алланың құлымын, ұлы дала ұлымын, ассалаумағалейкум ағайын, мен тірімін. Ешқандай апат болған жоқ, үзілген жоқ құлыным. Кінәсін Алла кешірсін өтірік айтқан құлының. Разышылығы үшін Алланың кешірдім мен де қылығын. Тірідей етін жемеңдер қазақтар бірің-біріңнің. Жалған сөйлеуге қойыңдар, одан да тілеп қойыңдар. Тәңірім ұзақ қылсын деп төлештеріңнің ғұмырын. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында тек қана біздің каналымыздан таба аласыздар.